Мен осы кітапхананың оқырманымын. Есімім Қопаев Сексенбай. Осы Бадамшаның басына келгелі 10 жыл болды. 10 жылдан бері мен қарай осы кітапханада оқып келе жатырмын. Кітапхананың қызметкерлеріне өте көп рахметімді айтамын. Себебі іздеген жоғымызды бірден тауып береді. Өте жақсы қызмет етеді біздерге. Әрдайым оттарыңыздың басында амандық болып, дендеріңіз сау болып жүре беріңіздер. Құрметті әріптестер, кітапханашылар күніне орай сіздерді кәсіби мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Білімнің қайнар бұлағы кітап. Кітап құдіретті қару. Кітап ғалым тілсіз мұғалім, кітап өмір ұстазы. Қымбатты кітапханашылар, әр күндерің ашық болсын, сөздерің жарқын болсын, талаптарың таудай болсын, оқырмандар көре берсін. Білім көзі кітапта осы шын жүректен осы мерекелерімізді құттықтаймын. Я Кужакова Гультурсун, бывший работник библиотеки районной, художник-оформителем работала. И хочу всех наших девчонок районной библиотеки, сельской библиотеки поздравить с Днем библиотекаря, пожелать им крепкого здоровья, семейного благополучия, успехов на работе и всего-всего самого наилучшего. Құрметті кітапханашылар, сіздерді 15 қазан кітапханашылар күнімен, төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Ұлттық құндылықтарымызды болашаққа дәріптеу мақсатында үлкен үлес қосып жатырсыздар. Сонымен қатар ел игілігі үшін, руханият игілігі үшін жасап жатқан еңбектеріңізге алғысымды білдіремін. Сіздердің отбасыларыңызға денсаулық, бақ, береке тілеймін. Тек еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер. Мереке құтты болсын. Құрметті кітапханашылар, сіздерді 15 қазан төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, мол бақыт, еңбектеріңізге жеміс тілеймін. Кітапхана бұл кітап пен оқырман арасындағы алтын көпір. Сол алтын көпірдің жалғастырушысы, кітапханаға тіршілік нәрін беретін бұл біздің кітапханашыларымыз. Сіздердің еңбектеріңіз өте зор. Сол себептен сіздерге барлық жақсылықты тілеймін. Төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын.